Сыбайлас жемқорлыққа қарсы мамандар елдегі пандемия кезінде де мониторингті тұрақты түрде жүргізді. Бүгін әр саладағы бармақ басты көз қыс әрекеттерді азайту мақсатында қолға алынған бірқатар шаралар сараланып, жемқорлыққа қатысы бар тұлғалар анықталды. Жемқорлыққа қарсы агенттіктің басты міндеті бармақ басты көз қысты әрекеттерді болдырмау, сондай-ақ соған қатысты азаматтарды анықтау болып табылады. Бүгінгі жиында мамандар пандемия кезінде анықталған заң бұзушылықтарды жіпке тісіп, тындырылған тірліктерді тілге тиек етті. Былтыр карантин талаптарының сақталуына дәріханалардағы бағаның тұрақтылығына ерекше көңіл бөлінген. Одан бөлек ОБТ-ға бақылаушы ретінде қатысу мен мемлекеттік сатып алу барысында баға жоғарылануына жол бермеу сынды бірқатар салаларға тексеріс жұмыстары жүргізілген. Өткен жылдың наурыз-мамыр айларында COVID-19 вирустық ауруының таралуын алдын алу бойынша төтенше жағдай кезінде белгіленген шектеулердің сақталуына мониторинг жүргізілді. Жамбыл облысы, Тараз қаласы кіреберістерінде орнатылған карантиндік бекеттердегі жағдайды күнделікті бақылауда ұстадық. Тағы бір өзекті мәселенің бірі індет кезіндегі дәрі-дәрмектің бағасы. Осыған байланысты департамент қызметкерлері Жамбыл облыс әкімі жанындағы жедел топ құрамына енгізіліп, дәрі бағаларының жоғарылануына, санитарлық нормалардың сақталуына мониторинг жұмыстарын жүргізген. Мониторингпен 18 аурухана мен емханаларды, 167 дәріханаларды және 2 қойманы 22 рет қамтылды. Жүргізілген мониторинг жұмыстары бойынша дәрілік заттардың негізсіз жоғары бағамен сату фактілері 32 фактісі тіркеліп, дәрілік заттардың белгіленбеген орындарда сату фактісі 10 фактісі анықталды. Барлығы құзырлы органдарға жіберіліп, 32 әкімшілік хаттама толтырылды. Одан бөлек 12 айдың қорытындысы бойынша мониторинг аясында 53 мемлекеттік сатып алуды ұйымдастырушыға жоспарланған мемлекеттік сатып алу бағасын негізсіз көтеру туралы ұсыныс хаттар жолданған. Нәтижесінде мемлекеттік сатып алу жоспары қайта қаралып, 626 миллион теңге бюджет қаражатына үнемделіпті. Дәурен Доғдырбай, Сұлтан Жорабай, Ернас Егізбаев, 77 News.